үлкен тілдердің өзі қиыншылықтар көріп отыр. Сонда біздің қазақ тіліміз не болады? Осы адамзат ақырын-ақырын бір тілге, бір мәдениетке келе жатқан жоқ па? Тіл үшін күрестің алдыңғы шебінде ақындар жүру керек. Тіл үшін күреспек түгілі ақындар кредитін жаба алмай өліп жатқан жоқ па? Неге осы сендер махаббат, махаббат деп зарлай бересіңдер? Одан да мына біз соғып жатқан жаңа завод туралы өлең жазсай. Дидар, у меня к вам есть одно предложение, от которого вам нельзя отказываться. Менің шығармашылық кешімді өткізбекші. Бірінші курсты түгел жіберем деп едім. Телефон шалсам өшіріп тастапты. Алдымен сөз, содан кейін барлығы. Солай еді хақ тәңірдің жарлығы. Сөзден ғана пана тапқан жүрегі, аянышты ақындардың тағдыры. Алдымен сөз, содан кейін нелеңдеп, әріптерден құралатын әлемде, жұлым-жұлым дәптеріне қаламның көз жасы боп тамшылайды өлеңдер. Бәлкім сол кітабыңның бір жерінде Сұлтан Иемді біраз мадақтап жібермейсің бе? Сонда осы замананың ағымына қарсы жүзуге күш қажырды қайдан аласың?